Қуаныш Оспанов көкшелік жас ақындардың көшін бастап келе жатқандарын есі. Ол ауылдың баласымын Аспандағы Астра жыр жинақтарының авторы. Ақын мұндай кездесулер жастардың бойына рухани құндылықтарды сіңіруге, әдебиетке, өлеңге құмар оқушылардың талантын ұштауға септігін тигізетінін алға тартты. Жастар, оқушылар, мектеп қабырғаларында осындай кездесулерін жиі өткені дұрыс, өйткені осы мектеп басшылығының ұстаздарының тарапынан оқушылармен кездесіп кетсеңіз қайтеді деген ұсыныс түскен кезде қуанып қалдық. Біз қазіргі кезде көп жағдайда оқушылар кінәлап жатамыз. Кітап оқымай, жаңағы үнемі гаджетте отырады, интернетте отырады деген сияқты. Сондықтан мейлінше осы рухани ортада жүрген адамдармен кездесу өткізіп тұру бұл жақсы үрдіс деп ойлаймын. Кездесу барысында ақын өз өмір баянымен бөлісіп, шығармашылық жолындағы қызықты сәттерінен әңгіме шертті. Оқушылар тарапынан қойылған сұрақтарға жауап беріп, өзінің авторлық өлеңдерімен әндерін орындады. Қабағың аттан арыда кетеді ашық, мен айтқан өр қыпшақтың мекен асық, мейман бол әуреленбей шетел асып, бір ел бар сілетінің жағасында, балаймын дүниелік барасылға бір қонып, сый құрметін көр елімнің сосын айтып кетесің бе? Осы кездесуде мен тек қана жақсы әсер алдым, және бүгін мен Қуаныш ағайдың шығармашылығымен таныстым. Осы шығармашылық жайлы тек қана жақсы нәрсе айта аламын. Әсіресе оның Жанайқай деген өлеңі маған өте қатты ұнады. Осы өлеңде мен қоғамда болып жатқан өзекті мәселелерді және адамдардың жаман ниеті туралы көп жаңа ақпарат және көп жаңа қызықты заттар білдім. Сонымен қатар мен оған үлкен алғыс білдірім келеді осы кездесу үшін. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жастар тәрбиесіне аса мән беріп, биылғы жылды жастар жылы деп белгілеген болатын. Сондықтан жастарды мектеп табалдырығынан бастап тәрбиелеу аса қажет. Әсіресе болашақ аналар мен әкелердің жауапкершілігін кейінгі буынға ұғындыруымыз керек. Сол кезде ғана шаңырақ шайқалмайды, берік ірге қалыптасады, дейді кездесуді ұйымдастырушылар. Айгүл Бекетқызы, Бауыржан Смағұл, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат.